Сенің таныстарың мороженое сататын жерде жұмыс істесе. Осылай ыңғайлы. Мұғалім шыққан кезде, мұғалім кірген кезде. Бірінші рет таяқтармен жеп көріп жатқан кезде. Ауызбен таяқ. Қытайдағы электр зауыты. Негізі алдыңғы дөңгелек айналатын керек жоқ еді. Сосын просто аяқпен айналдыратын педаль, қолмен айналдыратын педаль салып қойса болды. Просто айналдырып тұрса, бесеті керек емес. Жылдамдықты 100-ден асыруға болмайды. Қатты айдағым келіп еді. Күлшегі қыз қазір басқа, тіпті еркек болып кеткен. Очки тағатын. Қалай және неге? Меніңше, ол найзағай ұстауға арналған, сол үшін жасап қойған. Терезедегі тамаша көрініс. Ол инженерлеріне таңғалуға болады екен. Тазалық — денсаулық кепілі. Пол жуған затпен столдың үстін жуып жатыр. Тура жол төсейтін уақыт келді. Қардың үсті болса да бәрібір. Ең онша емес парковка үшін кубок ұтып алды және машинасынан айырылды. Жыртылып кетейін деп тұр. Меніңше, осы семіз адамдар кетті, сосын джинсиді жыртып, черт қалады. Бұл ваннаға кірсең, басың айналып кетеді. Инженерлердің еңбегі. Біртүрлі шешім қабылдаған. Велосипедпен келе жатқан адам мына столбға соғу керек, ал жаяу жүгіріп бара жатқан адам газоннан секіріп өтуі керек. Жолды тура салуға болмайды. Клавиатураңды қаққан кезде ішінен неше түрлі тамақтар төгілді. Әлемдегі ең бірінші фотоаппарат. Сұрақ: бұл фотоаппаратты немен түсірген? Комментарияны жазып қойыпты: әлемдегі екінші фотоаппаратпен. Көліктің барлық түрін айдап білетін адам. А, В, М-ға дейін. Музейде қалай суретке түсу керек? Мүсіндерді қайталап суретке түсу. Киім шешіп тастау керек. Сен 99-жылғы, ал достарың 2000-жылғы болған кезде. Комментарийда біреу жазып қойыпты: бұл 90-жыл қандай қиын болғанын айтып береді. Бұл кімнің жынына тиеді? Меніңше, осы модадан қалып қалды, қайталай берудің керегі жоқ. Үш бұрышты құпия. Ресейдегі Феррари көлігі. Бұғы жоқ. Бұл суретте көзге қош бол деп жазылған. Бұндай бала барлық сыныпта біреу бар немесе екеу. Метрода қолшатырмен отырған әйел. Бұл әйелдің басында не болып жатыр? Бұны қалай істеген? Және бұл жайылып тұрған киімдерді қалай алады? Бойдақ кезде, үйренген кезде және ажырасқаннан кейін. Құстардың да адамгершіліктері бар. Бесплатно ұшырып жүр үстінде. Өте жомарт адам асфальт салатындардың бастығы болса. Сирек кадр. Дальнобойщиктің туылуы. Машинаның шетіне шығып жатыр. Сағат 3-те ызыңдап жүрген масаны өлтіруге ойланған кезіңде сен қайдасың, Брайс? Мразь, мразь. Жыл әкесі болды. Не ойлап отыр екен баласы? Баласын қалай бұл жұмысқа апарған? Бұл актерға 45 жас болатын еді, егер ол актер болса. Актер емес, значит. Горилланың басы бар қарға. А, бұл горилланың баласы. Менің ақшам жететін Тойота. Өте үнемшіл. Жіберіп қойсаң, өзі толып кетеді. Ескі дүниелерден жасалған заттар. Жууға да қимайсың. Жасыл шам, көк шам. Сайлаубек. Лифт жөндеуде. Оның жөндеу аяқталу уақыты — жөндеу аяқталған кезде. Туризм және балық шаруашылығының дүкені. Рыба көп, железно клюет. Голливудтың фильмдері бойынша өзге ғаламшарлықтар жерді қалай көреді? Бұл жерді Америка және Жапония ғой деймін. Жігіт психологқа келіп айтып отыр: «Кеше жаңа GTX 1080 сатып алдым, енді бұл видеокартамен Sims ойнайтын боламын». Психолог. Тестте есептің жауабы 4, ал варианттары 1, 2, 3, 5.